Әш-Шәһид. Куәгер. Алла Тағаланың көркем есімдерінен. Толық мағынасы куәгер, барлық нәрсеге куә болушы. Ол анығын да, белгісізін де біледі және соған куә. Алла Тағала өзінің иләһи сипаттарыменен жалғыз Құдай екенін білдіртеді. Зікір етудің пайдасы айбатты болу, халықтың сүйіспеншілігіне бөлену. Әш-Шәһид, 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 Әш-Шәһид. Куәгер, барлық нәрсеге куә болушы. Әш-Шәһид, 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 Әш-Шәһид. Ол анығын да, белгісізін де біледі және соған куә. Алла Тағала дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Әш-Шәһид, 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 Әш-Шәһид. Куәгер, барлық нәрсеге куә болушы.